Мен Рысбек Сәрсенбайұлы, журналистпін. 1 маусым күні халық құрылтайы жиналысын Астанада өткіздік. Ол туралы көпшілік білетін шығар. Мен айтайын дегенім, сол халық құрылтайына қатысқан ақын, айтыскер ақын Ринат Зайтыбинім мен туралы бір жалған сөздерді өзінің YouTube'тағы арнасында айтқан екен. Жұртшылыққа түсінікті болу үшін мен өзімнің шындық тұрғысындағы сөзімді айтып хабарлағым келеді. Мен әрине Ринат сияқты ақын емеспін, айтыскер емеспін, және олай айтысып тартысып жатуды қаламаймын. Бірақ шындықты айтпасақ, кейбір адамдар ойлауы мүмкін, мына Рысбек ағамыз, не болмаса мына Сәрсенбайұлы неге алжасып жүр, мынандай сөзді айтқаны қалай деп. Сол үшін көпшілікке арнаған сөзім жеткізгім келеді. Ринат өзінің жаңағы мен айтқан YouTube-тегі арнасында, өзінің мынадай арнасы бар. Осында сөзім бастаған кезде Құранды қолына алып, сөйтіп тұрып айтты, мына бір Алла куә деді. Рамазан айында Құран кәрім тұр алдымда. Өтірік айтсам, Құдай мені оңдырмасын. Сіздер қателессеңіздер, сіздерді Құдай кешірсін. Деп әңгімесін бастады. Құрылтайға қалай барған, не үшін барған. Соларды айтып келді дағы, соң кейін сөзінің ішінде маған қатысты былай деді. Байкөтшілер не айтып отыр? Рысбек ағам маған да өкпелемесін. Сіздің баяндамаңыздың ішінде Храпнов саяси қуғын сүргін көріп жүрген адам деген сөз болды. Қарап шығыңыз баяндамаңызды дұрыстап. Егер олай ойлайтын болсаңыз, мен сізбен ешқашан бір дастарханда отырмаймын. Аға, ренжімеңіз, сол. Біздің шығысты зар жылатып кеткен Храпунов Алматын айтпағанда. Мен не істегенін білемін. Сондай адамды сіз қуғын сүргін көрген деп отырсыз деді. Дәл сөйтіп шығысты Алматыны ғана емес, бүткіл Қазақстанды шулатып, зарлатып кеткен Храпновты мен саяси қуғын сүргін көрген адам деп айтсам, онда шында менің кім болғаным? Міне мен баяндамам. Қазір соны оқып берейін, онда мен былай дедім. Назарбаев қылмыскерлерді қызметке алған ба, әлде қызметкерлерді қылмыскер еткен бе? Екі жағдайда оның заң алдында, қоғам алдында жауап беру керек еді дедім. Назарбаевтың тұсында көп адам істі болды. Қылмыстық жазаға тартылды. Соларды тізіп айттым. Сотталғандардың ішінде үкімет басқарған премьер-министрлер Қажыгелдин Ахметов бар. Министрлер мен әкімдер, олардың орынбасарлары, компания басшылары Әблязов, Бүркітбаев, Жақиянов, Храпунов, Күлекеев, Исқақов, Мешімбаева, Иманбаев, Өтенбаев, Рябцев, Досқалиев, Өзбеков, Баймағамбетов, Ермегеев, Бішімбаев, Локин, Мырзахметов, Жәкішев, Сабдалин және басқалар әртүрлі баптармен сотталды. Олардың арасында президентке қарсы келген үшін саяси тапсырыспен істі болғандардың кімдер екенін сіздер білесіздер. Осы айтылғаны. Бұны менің айтқаным YouTube-те жаңағы халық құрылтайынан тікелей эфирге ақпарат тарап жатты. Сонда да өз даусыммен айтқан сөзімде де осы. Ол жерде мен Храпунов саяси қуғын сүргін көрген адам дегенді айтқан емеспін. Ринат, айналайын. Айтудың да жөні бар ғой. Бірақ дәл осылай жалаға жататын, шындыққа үйлеспейтін сөзді айтқаныңа мен қынжылып отырмын. Құдай сені кешірсін, мынандай ағат айтқан сөзің үшін. Бәлкім өзің ойланарсың, соңғы YouTube-тағы өзіңнің каналыңда жаңсақ айтқаныңды мойындап, менен емес, мен туралы жалған сөзіңе сеніп қалған халықтан кешірім сұрайтын шығарсың. Біз қазір қоғам жікке жарылмайық, бөлінбейік. Бөлінгенді бөрі жөр дейді. Қазір халықтың бәрі бір тұтас болатын кез келді. Біз халық құрылтайын өткізгенде де сол халықтың басын қосайық, бірлігін көрсетейік, бірлесіп мына режимге қарсы күресейік, өзгертейік жүйені. Әділеттілік орнасын, заңдылық болсын. Елімізде билеп төстеуші отбасылық монархиялық жүйеге жол бермейік. Мына сайлау кезінде мұндай әділетсіз қарау сайлауға
қарсы тұрайық, оған қарсылық білдірейік, былайша айтқанда бойкот жасап, ондай сайлаудың жолын кесейік деген мақсатымыз болды. Ол жиынға өзің қатыстың. Жиынға қатысардан бұрын Алматыда Балташ ағаңмен бірге Тұрсынбаев жолықтық. Сол жолыққан кезде өзің жағдайды айттың. Мен ана Әміржан ағаны үміткерлікке ұсынылғанына қуанып, барып, құттықтап, біз сізді қолдаймыз дедім. Ол кісі жақсы, келгендеріңе қуаныштымын. Міне телефон, міне штаб, хабарласыңдар, көмектесіңдер деді. Бірақ одан кейін өзіне шықсақ телефонды алмайды. Штабтағылар бізді маңайлатқысы келмейді. Бұл кісі өзі жеңіс үшін күресіп жүрмеген сияқты көрінді маған деп өзіңнің жағдайыңды айттың. Әрине сен кімді қолдасаң да, қай үміткерді жақтасаң да ол сен өз еркің. Сен де осы халыққа жақсы болсын, әділеттілік орнасın деп сөйтіп жүрген азаматсың. Бірақ сөйте тұра, айтпаған сөзді айтты деп жұртты шатастырғаның ол елді бірлікке емес, елді қайтадан жікке бөлуге ұрындырады. Біз бір-бірімізді жамандап, даттап, сол арқылы біздің артымызда ерген, бізге сенген, үміт артқан адамдарды алаламайық, олардың арасында іріткі салмайық. Мен осы мақсаттан ғана осы сөзді айтуыма тура келіп отыр. Соны дұрыс түсінерсің. Қалайық сіздер де осы менің сөзіме байыппен қарап, ақ қарасын өздерің түсінерсіздер. Және бұл мәселені ары қарай үдетудің, талқыға салудың меніңше қажеті жоқ. Тек қана дұрыс түсінсек болғаны. Рахмет сіздерге.